Сәлем достар, алгебра 9-шы сынып 426-шы есептің біріншісін шығаратын боламыз. Есептің берілгені бойынша 4 синус альфа косинус куб альфа минус 2 синус 2 альфа синус квадрат альфаны синус 4 альфаға тең екенін дәлелдеу керекпіз. 4 синус альфа косинус куб альфаны 2 көбейткішке жіктедік. Синус альфа косинус альфа 2 косинус квадрат альфаға. Екіншісі дәл сол қалпы қалды. Екеуіне де ортақ мүшені жақшаның сыртына шығардық. 2 синус 2 альфа жақшаның сыртында. Біріншіде косинус квадрат альфа қалды. Екіншісіде синус 2 квадрат альфа қалды. Оны бәрін азайтамыз. Косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа бізге косинус 2 альфаны береді. Яғни 2 синус 2 альфаны жазамыз. Көбейтілген косинус шыққан косинус 2 альфаны жазамыз. Бұның бәрі синус 4 альфаға тең. Енді синус 4 альфаны қалай жүктеуге болады? Бірінші мынаны жазып алайық. Синус 4 альфаны 2 синус 2 альфа косинус 2 альфаға жүктеуге болады. Яғни бізде тепе-теңдік дәлелденді, есеп шығарылды.